Сәлеметсіңдер ме, балалар? Здравствуйте, ребята! Я рада приветствовать вас на уроке русского языка. Сегодня мы продолжаем изучать раздел «Мой родной край». Урок номер 18. Тема сегодняшнего урока – Астана, столица Казахстана. Астана – Казахстанның астанасы. Сегодня на уроке ты узнаешь, что такое рассказ, научишься составлять вопросительное предложение, использовать в речи слова-предметы и слова-признаки. Упражнение номер 1. Послушайте текст. О чем он? Мәтінді тыңдаңдар. Ол не туралы? Наше путешествие. Біздің саяхат. Летом наша семья была в Астане. Жазда біздің отбасымыз Астанада болды. Астана – это красивая современная столица. Астана бұл әдемі және заманауи Астана. На белом катере мы плавали по реке Есіл. Ақ қайықпен Есіл өзенін жағалай жүздік. Нам понравился вид города с монумента Байтерек. Бізге Байтерек монументінен қала көрінісі ұнады. Я узнал, где находится Ағорда, дворец мира и согласия. Мен Ағорданың бейбітшілік және келісім сарайының қай жерде орналасқанын білдім. Мы проехали на машине по проспекту Республики. Біз Республика даңғылының бойымен көлікпен жүрдік. Побывали в музее поэта Сәкен Сейфуллина. Ақын Сәкен Сейфуллинның мұражайында болдық. Моей сестре очень понравился океанариум. Менің әпкеме аквариум қатты ұнады. Астана стала моим любимым городом. Астана менің сүйікті қалама айналды. Плавали, жүзді, река, өзен, проспект, даңғыл, дворец мира и согласия, бейбітшілік және келісім сарайы. Ответьте на вопросы. Первый вопрос. Расскажите, что увидел мальчик в Астане? Мальчик увидел в Астане реку Есіл, монумент Байтерек, Ағорду, дворец мира и согласия, музей поэта Сәкена Сейфуллина. Второй вопрос. В какое время года семья была в Астане? Семья была в Астане летом. Третий вопрос. Что понравилось сестре мальчика? Сестре мальчика понравился океанариум. Четвертый вопрос. Напишите в тетради выделенное предложение. Выделенное предложение: Астана – это красивая и современная столица. Пятый вопрос. Назовите слова-предметы и слова-признаки. Слова-предметы: семья, Астана, столица, катер, река Есіл, город, монумент Байтерек, Ағорда, дворец мира и согласия, машина, проспект, музей, поэт Сәкен Сейфуллин, сестра, океанариум. Слова-признаки: красивая, современная, белым, любимым. Рассказ – это небольшой текст, в котором говорится о каком-то событии. Рассказ – әңгіме. Әңгіме белгілі бір оқиғаны баяндайтын шағын шығарма. Упражнение номер 2. Рассмотрите картинки. Суреттерді қараңдар. Расскажите, что на них изображено. Что мальчик еще не увидел в Астане? Суреттерден нені көріп тұрсыңдар? Бала Астанада тағы да нелерді көрмеді? На первой картинке Ағорда. Бірінші суретте Ағорда. На второй картинке Байтерек. Екінші суретте Байтерек.
На третьей картинке дворец мира и согласия. Үшінші суретте бейбітшілік және келісім сарайы. На четвертой картинке океанариум. Төртінші суретте аквариум. На пятой картинке мәңгілік ел. Бесінші суретте мәңгілік ел. На шестой картинке цирк. Алтыншы суретте цирк. Мальчик в Астане не увидел еще мәңгілік ел и цирк. Упражнение номер 3. Прочитайте диалог, разыграйте его. Диалогты оқып, ойнап шығыңдар. Санат, расскажи об Астане. Санат, Астана туралы айтып берші. Астана – это наша столица. Астана – біздің астанамыз. Что ты видел в Астане? Астанадан сен не көрдің? Я видел монумент Бәйтерек, дворец мира и согласия, музей. Мен Астанада Бәйтерек монументін, бейбітшілік және келісім сарайын, мұражайды көрдім. Упражнение номер 4. Подберите к словам-предметам слова-признаки. Составьте с ними вопросительное предложение. Слова-подсказки. Красивый, удивительная. Бәйтерек какой? Высокий. Бәйтерек какой? Красивый. Вместо точек поставили слово «красивый». Столица какая? Современная. Столица какая? Удивительная. Вместо точек поставили слово «удивительная». Прочитаем вопросительное предложение. Первое предложение. В Астане Бәйтерек какой? Второе предложение. У нас какая столица? Молодцы, ребята! Сегодня вы на уроке узнали, что такое рассказ. Научились составлять вопросительное предложение, использовать в речи слова-предметы и слова-признаки. Спасибо вам за урок. До следующей встречи.